Шпил областта Грасалаға қатысты 11 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Бағдарлама солтүстік Қазақстан облысының тауарлы сүт фермасын салу тәжірибесі шеңберінде жүзеге асады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Димаш Сыдықов бақ өкілдерімен кездесу барысында мәлімдеді. Спикердің сөзінше инвестициялық жобалар импорты алмастыруға қосымша сүт көлемін арттыруға тікелей әсер етеді және өңірдегі сүт өнімдеріне қажеттілікті 100%-ға дейін қамтамасыз ете алады. Бағдарлама аясында суармалы егіншілікті дамыту мақсатында су үнемдейтін арнайы технологияларды қолдану және көкөніс қоймаларын салу көзделіп отыр. Жергілікті бюджеттен 5%-бен 3,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бұл да егін шаруашылығына жаңа суландыру жүйесі бойынша су үнемдеу технологиясын дамыту, екінші ауыл шаруашылық техникасын сатып алуға. Осы бағыттар бойынша да қазіргі таңда 23-27 жоспары бекітілді, қаражаты бөлінді. Бұл бойынша да қазір Қонаев әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы құжаттарын жинастырып қалыптастырып жатыр. Қонаев әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы үш бағытта өтініш қабылдаулар жұмыстарын жүргізуде. Оның бірі тауарлы сүт фермаларын салу, екіншісі сельхоз техниканы лизингке алу, үшіншісі су үнемдеу технологияларын лизингке алу. Осы үш бағыт бойынша қызығушылық танытқан заңды тұлғалар ауыл шаруашылығы субъектілері болса, бізге осы Қонаев әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына келіп, кеңес алып, тиісті құжаттарын өткізуге болады.